Шиелі ауданының орталығында 200 кісіге лайықталған қоғамдық тамақтану орны ашылды. Заманауи үлгіде салынған асқана желісінде келушілерге барынша жағдай жасалған. Меймандар мұнда ұлттық тағамдармен қатар фаст-фуд өнімдерінен де дәм таталады. 200 кісіге арналған кешенде 25 адам тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Жалпы соңғы жылдары Шиелі ауданда бизнеске бет бұрған тұрғындардың саны артқан. Бүгінде ауданда 5000-нан астам адамның үстінде кәсіпкерлік субъекті тіркелді. Соның басым бөлігі тұрақты түрде жұмыс істейді. Достар мейрамханасы халал. Бұл жерде тамақтың барлық өнімдері болады, және де сүт өнімдері болады, қымыз, қымыран, шұбат болады. 25 ауданымыздың 25 адамын жұмыспен қамтимыз, 200-ге жуық халықты бір мезетте қамтамасыз етеміз.